Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариясы мен Алия Шермағанбет, сурда аудармада Самал Жантемір. Астана халықаралық қаржы орталығы Лондонда шетелдік инвесторлардың басын қосты. Мақсат Қазақстанның инвестициялық әлеуетін таныстыру. Шараға халықаралық инвестициялық банк пен қаржы консалтингті компаниялардың өкілдері қатысты. Жахандық геосаяси жағдай инвесторларға халықаралық нарықтарға шығуды қиындатты. Бизнес қауымдастық кәсібін дөңгелету үшін жаңа бағыттар іздеуге мәжбүр. Ал Қазақстан Еуразия құрлығының кіндігінде орналасқан, біздің мемлекет арқылы Еуразиялық экономикалық одақ пен Қытай және Каспий өңірі елдеріне тікелей шығуға болады. Осы ретте Астана халықаралық қаржы орталығы ірі инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыруға мол мүмкіндік беріп отыр. Бірінші жылы дейміз, 22-де әрине көптеген инвесторлар ойланып қалды, яғни біздің аймақта жағдай қалай дамитындығын, бірақ саяси экономикалық реформаларды жалғастырып жатқандығымызды, ашықтығымызды көрсеттік, соған байланысты, мысалға сыртқы тікелей инвестициялар рекордтық деңгейді көрсетті, 28 миллиард. Предыдущая презентация МФЦ. Бұған дейін мұндай шара Лондонда 5 жыл бұрын өткен. Одан бері орталық дамып, байланыстары кеңейе түсті. Біршама табысты жобалар жүзеге асырылды. Енді міне әлемнің ең ірі қаржы орталықтарының бірінде өткізіліп жатқан шараға Қазақстанға инвестициялау мүмкіндіктері туралы білгісі келетін жұртшылықтың көптеп жиналуы қуантады. Таныстырылымға 70-те халықаралық инвестициялық банк, қаржы консалтингтік компаниялар және заң фирмаларынан 120-ға жуық өкіл келді. Олар Астана қаржы орталығының өңірде осы саланы жетілдірудегі рөлін талқылады. Қазақстандағы акционерлік және борыштық капитал нарықтарын дамыту бойынша өз ойларын ортаға салды. Айта кету керек, орталық биржасы іске қосылғалы бері тартылған борыштық капиталдың жалпы көлемі 4 миллиард доллар. Үлестік капитал 365 миллионға жетіп отыр. Әлемдегі ең ірі кастадиан банктер Астана халықаралық қаржы орталығы биржасының депозитарлық клиентіне айналды. Шетелдік және қазақстандық инвесторлар сауда жасай алатын капитал нарығы құрылды. Бюрократияның жоқтығы салықтық жеңілдіктер орталықтың тартымдылығын арттырып отыр. Елде бизнеспен айналысуға қолайлы жағдай жасап жатқан әріптестерімізге дән ризамыз. Қазақстанға заңды түрде өткен жылдың тамызында көшіп келгенбіз. Әзірге бәрі ұнап жатыр. Біз қазіргі күрделі геосаяси жағдайда кәсібімізді дамытуға жайлы мекен тапқанымызға өте қуаныштымыз. Астана халықаралық қаржы орталығы ашылғалы бері Қазақстан экономикасына 11 миллиард долларға жуық қаражат тартылған. Оның шамамен 40% орталық биржасы арқылы жүзеге асты. Өткен жылдың қарашасында биржада сауда-саттықтың 61% шетелдік инвесторлар жасаған. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы 24 кезет арнасы үшін. Абай облысында кәсіпкерлік қанат жайып келеді. Былтыр өңірдің 20-дан астам тұрғынына қайтарымсыз грант берілген. Нәтижесінде бизнеске бет бұрған жандардың саны айтарлықтай артты. Мәселен, Жарма ауданының тұрғыны аяқ киім тігетін шеберхана ашса, Үржарлық азамат құс шаруашылығын қолға алған. 500 мың теңгенің қайтарымсыз грантына қол жеткізіп, кәсібін кеңейткен азаматтың бірі Қалбатау ауылының тұрғыны Думан Бейсенбекұлы. Қазір өзінің жеке шеберханасы бар. Мемлекеттен алған деме өсімнің ілгері басуына септігін тигізді, дейді ол. Станоктарымыздың бәрін солар арқылы алдық, қалатқыларымызды алдық. Біздің жұмысымыздың жақсы жүруіне жеңеге көптен көп пайдасы болды. Бізде бәрі ішіне жеңеге мерінесі қойдым, терісін саламыз. Ол өте керемет, жеңеге тоңдырмайды. Жеңеге Қытайдың аяқ киімдеріне қарағанда біздің өзіміздің қолдан тіккен аяқ киімдер жылы болады. Шебер бірнеше жыл етік жөндеумен айналысқан. Қазір аяқ киімнің 10-ға жуық түрін тігеді. Сұраныс та жоғары. Келіп алып жатыр. Оны көріп жүрміз. Мына жерде көліктер көп тұрады. Кісілер кіріп шығып жатыр. Тағы да ашса осындай көліктер ауылды жерде керек нәрсе ол. Етіктерді, аяқ киімдерді қарап, сапасы өте ұнады. Өзімде бұрын алған жылы екен. Ал Үржарлық Қанат Иманбай 1,5 жылдан бері құс шаруашылығымен айналысады.
инкубатордан бройлер балапаны шығарып, өсіріп, өнімін саудалап отыр. Бұған дейін мұғалім болған ол кәсіпке бет бұрған жастарды қолдауға арналған мемлекеттік бағдарлама арқылы қайтарымсыз грант алыпты. 1,225,000 теңге ұтып алдық мемлекеттік гранттан, жаңағы өз қаражатымнан мен 300,000 теңге қостым. Сонымен 1,5 миллион қаражатқа жаңағы біз непельный поилка, бункерный кормушка, құстарға арналған жем саулары, инкубатор, 1400 жұмыртқалық, жаңағы балапан бағатын арнайы брудерлар, қораптар, жаңағы өзінің температурасы мен жылулығын ұстап тұратын, жаңағы сіндегі освещениесі бар, жарығы. Кәсіпкер қазір балапаны мен тауығын қосалғанда 600-ден астам бройлерді бордақылап отыр. Ұжар ауданымен қатар Семейде де тұтынушылары бар. Қалада бізде сұраныс бар. Қазіргі уақытта біз 100 бас қалаға жіберіп жатырмыз, бірақ алдағы уақытта қалаға 400-500 бас жіберуге жоспарлап отырмыз. 350 бастан 700 басқа дейін өсіруге жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта оған біздің қоражайымыз дайын тұр. Өңірде орта және шағын кәсіпкерлік қарқынды дамып келеді. Қазір осы салада 105 мыңнан астам адам еңбек етеді. Өткен жылы аймақта 340 жобаға 24 миллиард теңге субсидия қарастырылған. У нас было заложено 100 миллионов тенге. Өткен жылы қайтарымсыз грантқа 100 миллион тенге бөлінді. Облыстағы 22 кәсіпкер мемлекеттің қолдауына ие болды. Гранттар негізінен инновациялық идеяларды жүзеге асыру үшін беріледі. Ал биылғы жылға қайтарымсыз грантқа 130 миллион тенге бөлу жоспарланып отыр. Жаңа бизнес идеяларға, бұрын соңды жүзеге аспаған жобаларға басымдық берілмек. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, 24 кезет, Абай облысы. Ақмола облысында көктайғақ салдарынан 11 көлік соқтығысты. Оқиға Бірсуат ауылы тұсында болған. Салдарынан 5 адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Бүгін еліміздің бірқатар өңірінде ақ түтек бораны ұйытқып тұр. Осыған байланысты республикалық маңызы бар жолдар жабылды. Атап айтсақ, Қызылорда Павлодар, Қарағанды Павлодар және Қарағанды Шідерті бағытында көлік қозғалысы шектелді. Чилиде орман өртінен опат болғандар саны 51-ге жетті. Бұл туралы ел президенті Габриэль Бойч хабарлады. Лаулаған жалын 43 мың гектар жерді күлге айналдырған. Табиғат апатынан әсіресе Винья-дель-Мар туристік қаласы қатты зардап шекті. Жалында ауыздықтауға түрлі техника мен тікұшақтар қолданылып жатыр. Чилиде былтырда осындай лапат орман өртінен 27 адам ажал құшып, 400 мың гектар алқап өртеніп кеткен. Аптап ыстықтан ағаштар тез тұтанып, өрт жылдам таралып жатыр. Оның үстіне кей аудандарда жел соғып, жалында ауыздықтауға кедергі келтіріп тұр. Осы себепті тұрғындарға эвакуация туралы хабарлама алған бойда шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшу қажеттігін ескерткен келеді. Ал Израильде халық тағыда шеруге шықты. Тұрғындар үкіметтің отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Толқуға премьер-министр Биньямин Нетаньяхудың кепілге алынған израильдерді босату үшін Хамас қозғалысымен келісімге келмеуі себеп. Салдарынан халықтың билікке сенімі азайып, наразылық өрши түскен. Айта кетейін, Тель-Авив тұрғындарының үкіметке қарсы бас көтеруі 2 жылдан бері жалғасып келеді. Ақш Мексика мен арадағы шекарада бұрын соңды болмаған миграциялық дағдарысты бастан кешіп жатыр. Елдің ішкі қауіпсіздік министрлігінің мәлімдеуінше, қазір Америкаға пана іздеп барған босқындар саны 3 миллионға жеткен. Ал Сенат осы көші-қонға қатысты заң жобасын әлі қабылдай алмай жатыр. Толығырақ ақштағы тілшіміз Айжан Сыдықованың материалында. Қазір Ақышқа Мексика шекарасы арқылы заңсыз келушілердің қарасында қисап жоқ. Ірі шаһарларда көше кезген босқындарды көптеп кездестіруге болады. Үйсіз-кейсіз әр бұрышты паналаған мигранттар қала ресурстарына салмақ салып, Байденнің бас ауруына айналған. Дерекке сүйенсек, ол билікке келгелі елдегі кеден және шекара қызметі оңтүстік шекарадан 6 миллионнан астам заңсыз өту дерегін анықтаған. Ал былтыр 800 мың босқын паналауға өтініш берген. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 63%-ға артық. Олардың ішінде өз елінде қудалауға ұшырап, пана іздегендерді америкалық арман жетелеп шекараны заңсыз кесіп келгендерді бар. Гарвардтың қаңтар айында жүргізген сауалнамасы көрсеткендей, сайлаушылар оның ішінде демократтардың 50%-ы шекарадағы жүйені қатаңдату тиіс деп санайды. From Texas to New York,
Техастан, Нью-Йорк және басқа қалаларға қарай заңсыз босқындардың ағылуы елдегі жағдайды шиеленістіріп барады. Өзім спикер болып сайланғаныма 100 күн толмай жатып, Байден әкімшілігі елге 700 мыңнан астам босқынды заңсыз қабылдап үлгерді. Кей мекендерде оқушылар сабақты онлайн оқуға мәжбүр. Себебі мектептерде босқындар түнейді. Сол секілді соғыс ардагерлерінде қарттар үйінен шығарып, бұл орындарды мигранттардың панасына айналдырып жатыр. Босқындар дағдарысынан АқШ 2006 жылдан бері қорғаныс министрлігінің қосымша күштері мен шекарашылардың санын арттыруға мәжбүр. Өткен айдың соңында Сенат жаңа иммиграциялық заң жобасын қабылдауы керек еді. Бірақ жоғарғы палата оны әлі талқылауға кіріспеген. Өкілдер палатасының спикері Майк Джонсон болса, Байден әкімшілігі қолдаған заңды сынға алып отыр. Ол құжатта бір күнде 5000-нан аса мигрант кесіп өткенде президент шекараны жабу туралы шешім шығарады деген бапқа қарамастан, елге жыл сайын 1 миллионнан астам мигрант келуі мүмкін дейді. Шекарадағы аймақтардың тұрғындары да биліктің жуық арада мәселені шеше алатынына күмәнмен қарайды. Меніңше саяси шешімдер жағдайды шынайы тұрақтандыруға көмектесіп жатқан жоқ. Әркім өз мүддесін алға тартқысы келетін сияқты. Бұл қарапайым адамдар үшін пайдалы деп айта алмаймын. Біз барлығына бірдей тиімді жолды таңдауымыз керек. Ахуалды АқШ жоғарғы сотының Техас билігінің Мексика мен шекараны сым темірлермен қоршауын заңға қайшы деп алып тастау туралы шешім шығару ушықтыра түсті. Штат губернаторы Грег Эббот бұған босқындарға басқыншылық шараларын жариялау арқылы жауап берді. Ол федералды билік шекараны қорғай алмаған кезде штат өз саясатын жүзеге асыратынын ашық айтты. Елдегі 25 штаттың республикашыл губернаторлары Техас билігін қолдап, Байден әкімшілігін заңсыз көші-қонмен күресуге дайын емес деп айыптады. Тіпті Флорида губернаторы Рон Десантис Техасқа штаттың ұлттық гвардиясының 1000-ға жуық әскерін жіберетінін жариялады. Айжан Сыдықова, 24 кезет, Америка Құрама Штаттарынан. Ел жаңалықтарына ораламыз. Солтүстік Қазақстан облысындағы мекемелерде мүгедектігі бар жандарға жағдай жасалмаған. Арнайы тексеріс кезінде 300-ден астам кемшілік анықталған. Ауылдарда айтпағанда қаланың өзінде тиісті талаптар сақталмайды. Толығырақ Айдарбек Айтмұхамбетұлы тарқатсын. Оксана Борисова 3 жыл бұрын мүгедек ретінде баспаналы болды. Бірақ бірінші қабатта тұрса да үйіне зорға кіріп шығады. Өйткені кіреберістегі пандус істемейді. Бұл жалғыз кедергі емес. Ол үшін дүкен, дәріханалар да қол жетімсіз. Здравствуйте, а я звонила в кнопку. Она не работает у вас? Не знаю, я не слышала, не было звонка. Ну, получается, что не работает. Мүмкіндігі шектеулі жанды мазалайтын тағы бір мәселе автобус. Қаладағы қоғамдық көліктердің пандусы бар болса да істемейді. Сондықтан осылай міне алмай аялдамада аялдап қалады. Кондуктор? Вообще нет? Сломался. Давно? Оксана Борисова өмірде өте белсенді. 2 жыл бұрын тұрмыс құрған, мемлекетке масыл болып отырған жоқ. Мейрамханада кассир болып жұмыс істейді. Бірақ өзіндей жандарға жан ашиды. Там не работают. Автобустардың пандусы істемейді. Әйтеуір адамдар көмектесіп мінгізеді. Жолаушылар көп болса, орын жоқ. Онда келесісін күтуге тура келеді. Кейде аударылып қаламын. Менің ойымша, қаладағы нысандардың 10% қол жетімді. Оның бұл сөзімен қоғам белсендісі Ақжан Кәрім де келіседі. Оның да айтуынша, Петропавлда мүмкіндігі шектеулі жандарға толыққанды жағдай жасалмаған. К сожалению, Өкінішке қарай көбі пандуспен ғана шектеледі, ал көзі көрмейтін, құлағы естімейтін адамдар мүлде ұмыт қалады. Кей нысандарда қарапайым талаптардың өз орындалмайды. Соған қынжыласың. Қынжылатын жөні бар. Былтыр солтүстік Қазақстан облысындағы денсаулық сақтау, мәдениет және спорт нысандарында мүгедектерге қатысты 300-ден артық талап орындалмаған. Жиі кездесетін бұзушылықтар, олар орнатылған пандустар параметрі сәйкес келмейді нормаға. Өте биік болады, немесе ұзындығы келмейді, ені тар болады, және кіреберіс баспалдақтарының жоғары, өте жоғары, ыңғайсыз болады. Кіреберіс есіктерде табалдырықтың биіктігі болады. Және кіреберіс есіктің сол ені өте тар болады. Солтүстік Қазақстан облысында мүгедектігі бар 25 мыңға жуық адам есепте тұр. Дені ауылда, бірақ олар үшін көптеген нысан қол жетімсіз. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, 24 кезет, Петропавл.
Ақмола облысында алдағы 3 жылда 16 мәдениет ошағы салынады. Жаңа нысанның барлығы қалаға шалғай орналасқан ауылдарда бой көтермек. Ол үшін ел қазынасынан 4,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Сондай-ақ ескірген мәдениет нысандарында қалыпқа келтіру көзделген. Тек осы жылдың өзінде 10-нан астам өнер ошағына жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Үлгі ауылындағы мәдениет үйі осыдан жарты ғасыр бұрын бой көтерген. Ескі ғимарат қыста суық болса, көктемде шатырынан су сорғалайтын, дейді ауыл тұрғындары. Сол себепті биыл нысанның сырты қапталып, жылу жүйесі толық ауыстырылып жатыр. Төбесі де жөнделеді. 84 жылы оңдағаннан кейін осы оңдап тұрған осы. Оған ішкен тозды, өзі жоғалып кетпегеніне риза болдық. Аман сақтап қалдық. Мәдениет ошағының ауылды жерде орналасқаны болмаса, ішіндегі тірлігі қаладағыдан кем емес. Яғни өнер ордасында көптеген шығармашылық ұжымдар мен үйірмелер жұмыс істейді. Бізге мәдениет үйі өте керек. Жастарды баулу, жастардыға өз өнерлерін беріп, жастарды елде қалуларын, жан жаққа көшіп кетпеулерін, өз елдерін көркейту, өз елдерін дамыту үшін бізге осындай мәдениет үйі өте керек. Қазір аймақта 15 шақты мәдениет нысаны жөндеуді қажет етеді. Ал оларды алдағы жылдары жаңарту жоспарланған. Жалпы жыл санап өңірде осында ескірген өнер ошақтары азайып келеді. Мәселен, былтыр 40-қа жуық нысан қалыпқа келтірілген. Салаға бөлінген қаржы көлемі де соңғы 3 жылда 5 есеге ұлғайған. 2024 жылды алсақ, бөлінген қаржы 6,3. Оның ішінде 8 жаңа мәдени нысан салу үшін 3,3 миллиард теңге, 13 күрделі жұмыстарға 2,2, блокты модульдік қазандырдыған сатып алу рәсіміне 225,5 миллион теңге қаржы бөлінді. Бұдан бөлек 23 ауылда мәдениет нысаны атымен жоқ. Қазір тиісті өнер ордаларының жобалық сметалық құжаттарын әзірлеп жатырмыз, дейді салаға жауаптылар. Жоба мақұлданып қаржы бөлінсе, құрылыс жұмыстары басталады, деп жоспарланып отыр. Абзал Балтабай, Виктор Полян, Ақмола облысынан 24 кезет. Осы уақытқа дейін келіскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.